Ұлыбританияда кіші санаттағы 10 мыңдаған медицина маманы 6 күндік ереуіл жариялады. Ақылаттылар науқастарға ем-дом көрсетуден бас тартып, бірнеше күннен бері көшуде жүр. Соның салдарынан мерзімі жақындаған мыңға жоғы операция тоқтатылған, осы уақытқа дейін бірнеше мәрте наразылық шарасын ұйымдастырған Британ медициналық қауымдастығы үкіметпен бір мәмілеге келе алмай жатыр. Ұзақ келіссөздерден кейін үкімет медицина қызметкерлерінің жалақысын 8-10% көтеруге келісті. Бірақ кәсіподақтар ұйымы бұл ақша күнкөріске жетпейтінін айтады. Олардың мәліметі бойынша 2008 жылдан бері кіші дәрігерлердің айлығы 26% төмендеген, ал жұмыс жүктемесі керісінше артыпты. Бұл ұлттық денсаулық сақтау қызмет тарихындағы ең ұзақ ереуіл. Айта кетейік, британдық денсаулық сақтау қызметінің тең жартысын кіші сандағы дәрігерлер құрайды. Олар 10 жылға дейін еңбек өтілі бар жас мамандар және медициналық жоғарғы оқу орнын жақында тәмамдаған түлектер.